Аймақ жаңалықтары. Шығыс Қазақстан елдегі балығы көп өңірлердің бірі. Себебі мұнда 59 ірі және 97 шағын балық шаруашылығымен айналысатын кәсіпорындар бар. Оған қоса аталған саланы дамытуға бағытталған 7 жобаны іске асыруда көзделген. Осылайша 2030 жылға қарай өңірдегі балық өндіру көлемі 4000 тоннаға дейін жеткізілмек. Мәселен, Ұлан ауданында қуаттылығы жылына 45 000 тонна бекіре еті мен 4 тонна уылдырық өндіруге қауқарлы өндіріс орны жұмыс істеп тұр. 3 модульден тұратын зауыт толық автоматтандырылған. 13 адам тұрақты жұмыс орнымен қамтылған. Аймақтың экономикалық әлеуметін артыруда балық шаруашылығы ерекше рөл атқарады. Аймақта кәсіпкерлікті қолдау картасы аясында жүзеге асырылған жобалардың бірі бекіре тұқымды балықты өсіру шаруашылығы. Кәсіпорын Ұлан ауданына қарасты Саратовка ауылында орналасқан. Жобаның жалпы құны 1,8 миллиард теңге. Мемлекет тарапынан қолдау ретінде кәсіпкерге қаржы берілген. Балық шаруашылығына айналысатын мекемелер үшін біраз көмек қарастырылған. Соның ішінде сатып алынған жемнің 30% субсидиялау, инвестициялық шығындардың 25% субсидиялау және дәрі-дәрмектердің 50% субсидиялау қарастырылған. Оның бәрі өте үлкен көмек бола ма деп сенімдеміз. Мемлекет тарапынан екінші қолдауымыз біздің бұл мекемедегі модульдердің барлығы заманауи халықаралық стандарттарға сәйкес салынған. Соның бәрі үлкен көмек, жылдық 17% процентінде пайыздық мөлшерлемесі бар. Соның 8% мемлекет тарапынан субсидияланады. Оның өзі бізге өте үлкен көмек болып табылады. Мадина Сүлейменова, Қуаныш Амантайұлы, Елнұр Нұрайқанов, Алтай ақпарат.